Күшігі, Мейрамбек күшігі. Е, Жанзақ менің братчикам болатын, әңгіме айтпай ақ қойма. Мына Жанзақтың ең ақылды күшігі Мейрамбек қойшы. Е, Жанзақ, ой, Жанзақ деппін ғой. Е, Сампо, е, мыңқылдай берме, бауырым. Мына жақта толковать етіп жатқан братандармен отырып қой, кішігірім, бауырым. Ассалаумағалейкум деп шығып жатыр ғой мына жаққа, бауырым. Сәл, е, сәл қарасайшы, бауырым. Братандар шыға демекші кезінде. Сол ағаң көзін қалай демекші? Е, не дейсің? Я, Тағайшы. Жан жағыңа қарасайшы, бауырым. Е, ма, не деп жатырсың сен деген, бауырым? Тағайшы, не дейсің? Ұялмайсың ба, бауырым? Ой, жексұрын, ай, жексұрын. Көздерін. Е, сен ана Исаның киімдерін киюсің ба, сен, мал? Исаның киімдерін, Иса киіп тастаған киімдерін киюсің ба сен? 1000 монета қойып тастады, брат. Еркекше 1000 монета қойды, братан, қараса. Ема. Блин, бұл не деген сұмдық? Жәке, сен қойдың ба 1000 монетаны? Негізі саған пара подаркам ғой сол, иә. Подарка, бля, от души, братан, рахмет, е, от души, жәке, от души. Ой, бауырым, Жақсы көремін ғой, жәке. А так 1000 монета от души, братан. Е, мына шығып кетті мынау, е. Ой, харома. Кел, батыл ойнайсың ба шаш алуға? Бауырым, давай, кет. Е, давай. Мейрамбек. На любой желание ойнайсың ба конкретно? А, на любой желание ойнаймын, бірақ Ойнайық. менің аккаунтымда миллион лайк болатын болса, мен натуре шашымды аламын. Жоқ, на любой играешь? Мен шашымды алмаймын, бірақ миллионға жеткен кезде шашымды аламын, қалған бәрін орнаймын. Давай. Жоқ, на любой желание играешь? На любой. Мә, шашымды алмаймын. Е, құрбақа бет. Қасындағы айт ағаларың, ей, бәріне. Кім сен ағаларың? Ей, Айт қазір. Ей, Сампо, кім сен ссылкаңды ағаларың? аламын, Ей? брат, қой. Ұялма, Айт. ссылкаңды аламын. Айтшы, кім сен ағаларың? Толковать етіп жүр ғой, жәке, бір қарашы. Ассалаумағалейкум. Миллионерсің ғой, жәке, дұрыс па? Ассалаумағалейкум. Е, мынаны шығып кетті ғой, жыны мұның. Е, шығамыз еш. Мынаны шығып кетті, жинап қойған ба? Бан болды ма, не мынау? Е, бан болған жоқ мынау. Сен ғой шығып жатқан қайда, жыны ма? Е, жоқ, мен шығып жатқан жоқпын бар, ана. Батылды бастап қой десең. Батылды бастап қояйықшы, бауырым. Кеттік. Е, сені Хотя қасында ағаларың кім? Айтшы маған, ата, кім сен ағаларың? Толковать етіп. Бека, Бека. Ей, міне, міне. Мына Отырмын мына жақта. Тоже ағасы. Шымкентті қарап жүрген балдар бар мына жақта. Мына жақта Аңсар деген, мына жақта, міне. Жақсы, жақсы. Шымкентті қарап жүрген ағаң кім сен? Міне, міне, Не міне. болды Самподан? Ә, көрдің ба, че там? Е, мүше қап, мынау кім осы? Е, бұл деген колысты қарап тұрған Е, Шымкенттегі бұл. е, Шымкентте колысты қарап жүрген, естімедің ба, не? Сен ше? Қара алмаз бұл, қара. Сен ше? Қара алмас деген, а? Сен кім қарап жүрсің сен? Е, мен өзім әке шешемді қарап отырмын қазір. Аллаға шүкір, кішігірім. Миллионнан. Жігіттер, миллион лайкқа жетсе, мен шашымды алып тастаймын. Барлықтан өт. Ё-моё! Сука! Жәке, қайтадан сен миллион неме қойдың ба, не? Монета қойдың ба, не? Қойдым ғой. Ебать! Интахи болды мынау. Жәке, ебать! Е, е, Мейрамбек. Е, Мейрамбек. Че там, брат? Е, саған бір сұрақ қояйын саған, бауырым, конкретно. Қойшы сұрақ, бауырым. Қойшы, көкейіңде жүрген сұрағыңды қойшы, бауырым. Даш, бауырым, ей, ей, сен, ей, сен мына өмірге сен неғып келдің мына өмірге сен, бауырым? Мына өмірге ма? Мына өмірге адам болып келдім ғой, не деймін мен? Не үшін келемін? Жоқ, не үшін келдің, айтшы, бауырым, конкретно, әу, мынау деймін маған, ше. Алла тағала адамды сынайды екен ғой, сол сынақты төзе білу үшін келдім, содан. Махаббат десем болды. Сол үшін келдім, бауырым. Сен не үшін келдің, бауырым? Сен сол сұрақ қойшы. Е, сен қасындағы сен айтпа ағаларың, ертең ана өмірге барсаң сен ағаларың таппай қаласың, бауырым, че там? Е, бауырым, сен толковать етпей ақ қойшы, мына давай мынау деп Жоқ, әңгіме қалай қылған, толковать емге- етпей ақ Бе, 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 бе. Е, қой, иттер үріп жатыр. Тш, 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 иттер үріп жатыр. Тш, үр, тш, үш. Е, кітайым деп қатайма, ата, көтің боп сенің, мал, түсіндің ба? Е, мына эфир қуады екен ғой кәдімгідей. Охранник қойшы.